Еуразиялық одақты уағыздаушы Модест Коллеровты Алматыға шақырып, арнайы лекция ұйымдастырған Радио.точка порталының бас редакторы Михаил Пак, Еуразиялық парламентті құру қызықты идея дейді. Айтуынша, Қазақстанда дамымай қалған парламентаризмнің орнын үшелге ортақ парламент толықтырмақ. У нас, допустим, будет в бізде 2020 жылға дейін бірыңғай қаржы саясаты қалыптасады, бірыңғай антипираттық заң болады, бірыңғай антимиграциялық саясатта болады. Барлығы бізде 17 шарт бар. Енді осыларды қорғау үшін қандайда бір орган керек. Егерде Еуразиялық парламент, Европарламент принципі бойынша сайланса, нақты саяси күрестер арқылы жасақталса, онда Қазақстан ұтар еді. 17. Сондай-ақ, шөлге ортақ парламенттің болуын қоғамдық ұйымдар да қолдайды. Алайда кейбірі Еуразиялық парламентті КСРО-ның жоғарғы кеңесі деп білсе керек. Ондай парламенттің құрылуына деген қатысты пікірім оңды. Ол көп нәрсеге ықпал етеді. Мысалы, біз кеңес кезінде болған мәдениетіміз жоғалтып алмаймыз. Совет билігіне барынша кір жағылған еді, енді түсіне бастадық. Совет кезінде мәдениетіміз, экономика саласында біздің жетістіктеріміз әлде қайда жоғары болғандығын. Ең қызығы ортақ парламенттің пайда болуына көп партиялы мәжіліс қарсылық танытуда. Нұр Отан фракциясының депутаттары бастап, ақжолдықтар қостап, коммунистерді қалыс қалмады. Наших странах парламент не работает как нормальный парламент. Саясаттанушы Толғанай Үмбеталиева депутаттардың Еуразиялық парламентке қарсылығын саяси қойылымдардың бірі дейді. Президент ел ішінде абыройына нұқсан келгенін, бизнес элита тарапынан қарсылықты және Еуразиялық одақтың қажет емес екендігін байқады дейді. Поэтому я думаю, что эта идея прошла от Акарды. Меніңше бұл идея Ақ Ордадан шыққан, ал депутаттар тек орындаушылар болуда. Ақ Орда мен президенттің олай айта алмайтыны түсінікті ғой. Өйткені президент ресми түрде Еуразиялық одаққа қарсы еместігін мәлімдеді, сондықтан өз сөзінен бас тарта алмайды. Есесіне ол қолдан Ресейге қарсылық жасауда. Оған осы депутаттар құрал болуда. Сопротивление, да, России. И в частности, депутат это очень хороший инструмент для такого манипулирования. Мәжілісмендермен қатар бұл жаңа парламентке бұған дейін Ертісбаев, Мәми сынды Назарбаев айналасындағы саяси элита өкілдері де қарсылық танытқан. Десе де бұл жолы да соңғы сөзді сол бір адам айтар.